Қайырлы таң, жұма мүбәрәк болсын. Тікелей эфирде ақпарат уақыты. Студияда мен Гүлназ Әлімгерей. Бизнес пен билік бірлесіп, қаржы жымқырудың неше түрлі жолдарын жүзеге асырады. Бұл туралы арнайы талдау жүргізген Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері айтты. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен кәсіпкерлер палатасы әкімшілік кедергілерді азайтуға бағытталған жол картасын қабылдаған. Осы құжат негізінде бірқатар салаларға талдау жүргізілген. Мысалы, Түркістан облысында ауыл шаруашылығына берілетін субсидиялар арқылы 400 миллионнан астам қазына қаржысы талан-таражы болған. Шаруашылықтардың бірі 20 миллион теңгеге ғимарат сатып алып, оны 700 миллион теңгеге салдым деп көрсеткен. Ауыл шаруашылығы басқармасындағы мамандар қабылдап алып, бұл соманың жартысын мемлекет есебінен субсидиялап берген. Астанада өткен жиында осындай олқылықтармен жол картасы аясында бірлесіп күресу жайы сөз болды. Жол картасын нәтижесінде заңға өзгерістер енгізу жайлы ұсыныстар енгізетін боламыз мемлекеттік органдарға және үкіметке және президент әкімшілігіне осындай ұсыныстар енгізіп, бақылауға алып, соны жүзеге асыруға тұрсамыз.